Баяғыда таудың қиясын мекендеген бір ерекше қасиетті қыран құс өмір сүріпті. Өзгелерге өлігімен өнеге болған әлгі бүркіт бір жылы өмірінде бірінші рет үш балапан басып шығарыпты. Балапандардың қанаты қатайып, ұясынан ұшып шығуға аз уақыт қалғанда бүркіт үш балапанын уысына қысып, теңіздің төсіне алып шығыпты. Ұшып келе жатқан ол өзіндік өмірге қанат қаққалы тұрған балапандарынан соңғы рет сынаға алып, былай деп сұрапты: Қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, мәпелеп бағып қаққанымды жақсы білесіңдер. Ертең өскесін осының өтеуі ретінде маған қандай жақсылық жасайсыңдар? Біріншісі айтыпты: Анашым, сенің ақ сүтіңді ақтау үшін қолымнан келгеннің барлығын жасаймын. Мен сені өмір бойы қанатыма арқалап алып жүремін. Дүниенің төрт бұрышын аралатам, таңғажайып тамашаларды көретін боласың, депті. Сонда бүркіт басын шайқап, уысындағы балапанын теңізге тастап жіберіпті. Сосын екіншісіне бұрылып: Ал сен не айтасың? Екіншісі айтыпты: Анашым, мен сені ел аралатып босқа әуре болмаймын. Ғаламның барлық кереметін алдыңа әкеліп беремін. Ішкенің алдыңда, ішпегенің артыңда болады, депті. Бүркіт тағы да басын шайқап, екінші балапанын су тұңғиығына тастап жібереді. Үшіншісіне: Ал сен қалай жарылқамақсың? Сонда үшінші балапан былай деп үн қатыпты: Анашым, өтір қанша тәтті болса да, мен саған ащы ақиқатты ақтармасқа амалым жоқ. Маған жасаған жақсылығыңның шеті де, шегі де жоқ екенін, оны өтеуге бүкіл ғұмырымды арнасам да жетпейтінін жақсы білемін. Дегенмен менің өмірім сені әлемді аралатуға да, сан түрлі ғаламаттарды алдыңа алып келуге де арналмайтынын айтқым келеді. Мен сенің маған жасаған жақсылықтарыңды өз балапандарыма жасау үшін өмір сүретін боламын. Кәрі бүркіт сонда ғана көкірек кере терең дем алып, біздің әулет аманатын алға апарар, қыран деген атқа лайық бола алар ұрпақ туылғанына көзім енді жетті, деген екен.